Құрметті оқырман, каналыма міндетті түрде тіркеліңіз, лайк басыңыз және де қоңыраушаны басып қойыңыз. Қарғыстың ең жаманы. Өзің білме, білгеннің тілін алма. Елгезек екі айтқызбайды. Ауру қалса да, әдет қалмайды. Сүйекпен кірген мінез сүйекпен кетеді. Өнегенің өріскен. Шам жарығы түбіне түспейді. Жаза баспас қадам жоқ, жаңылмайтын адам жоқ. Кісі айыбын ашқаннан жапқан кісілік. Дарияға ат салмай тұрып, өткелін тап. Өткендерін ескерген, өскендіктің белгісі. Өткендерін ұмытқан, өшкендіктің белгісі. Жақсылықтың үлгісі жанып тұрған шамдай. Шешеннің сөзі ағып тұрған балдай. Қызды асырай алмаған күң етер, ұлды асырай алмаған құл етер. Қарағайға қарай тал өсер, қатарына қарай бала өсер. Таршылық адамды тұншықтырады, басшылық адамгершілікті ұмыттырады. Ана алдыңда құрмет, ата алдында қызмет. Ұлық болсаң, кішік бол. Ананың ізін қыз басар, атаның ізін ұл басар. Кеме келсе, қайық судан шығады. Бір елі ауызға, екі елі қақпақ. Ұлың өссе, ұяттымен ауылдас бол. Қызың өссе, қылықтымен ауылдас бол. Ойнақтаған бота от басады. Есіктен орын тапсаң, төрге озба. Ұялмаған, бұйырмағанды шер. Бар, барын жейді, ұятсыз арын жейді. Ұялған сыбағасынан қорғалар. Жасында қалжың болсаң, өскенде мұлжың боларсың. Алмақтың да салмағы бар. Бәлелі жерді баспа, басыңа түссе саспа. Ашу дұшпан ақыл дос, ақылыңа ақыл қос. Есік көргенді алма, бесік көргенді ал. Жаны сұлудың тәні сұлу. Ақмақтың ала құласы болмайды. Есерден ерке жаман. Мың асқанға бір тосқан. Жығылып жатып сүрінгенге күлме. Еңкегенге еңкей, атаңның қара құлы емес. Шалқайғанға шалқай, пайғамбардың ұлы емес. Буынсыз жерге пышақ ұрма, қисынсыз жерге қолыңды сұқпа. Таспен ұрғанды аспен ұр. Жоқ болсаң жасыма, тоқ болсаң тасыма. Болатын жігіт епшіл, болмайтын жігіт кекшіл. Жемісті ағаш жер бауырлап өседі, жетелі жігіт ел бауырлап өседі. Ақшаңнан айырылсаң, өкінерсің, күйінерсің. Арыңнан айырылсаң, қайтып тірі жүрерсің. Жаста берген тәрбие, жас қайынды игендей. Көзі соқырдан қорықпа, көңілі соқырдан қорық. Көп біл, аз сөйле. Бала тәрбиесі басынан, еңбекке баулу жасынан. Наданды тәрбиелеп, адам ете алмайсың. Тәрбиесін тапса, адам болар, оқуын тапса, білім қонар. Балаға байқап сөйлесең, ақылыңа көнер, байқамай шайқап сөйлесең, көрсетер бір өнер. Жас жемісті жұлма, жас баланы ұрма. Арбаның алдыңғы дөңгелегі қайда жүрсе, соңғы дөңгелегі сонда жүреді. Балаңды ордаға бер, немесе молдаға бер. Әдептің не екенін әдепсіз адамды көргенде ұғарсың. Аға әдепті болса, іні әдепті. Апа әдепті болса, сіңілі әдепті. Ұят жүрген жерде абырой төгілмейді. Абырой бар жерде ар шапаны сөгілмейді. Бала тәрбиесі бесіктен. Қар қылаумен өседі, бала сылаумен өседі. Таяқтау оңай, тәрбиелеу қиын.
Тұңғышыңа дұрыс үйретсең, соңғылары өздері үйренеді. Мейірімділікті анадан үйрен, әділдікті данадан үйрен. Әкесі ұлын ұрып түзетеді, анасы қызын ұрып жүдетеді. Аз-аздан үйреніп, дана болар. Дұрыс қанаттанған түзу ұшар. Балаға өз тіліңмен сөйлеме, өз тілімен сөйле. Балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі. Тәрбиелі адам тағаланған атпен тең. Балаңа байқап сөйлесең, ақылыңа көнер, байқамай шет сөйлесең, көп ішінде өлер. Қызы анадан үйренбей өнеге алмас, ұлы атадан үйренбей сапар шекпес. Ана сүтімен бітпеген қасиет, тана сүтімен сіңбейді. Әдептілік, әдемілік. Әдептілік белгісі иілім сәлем бергені. Үйден ұзап шықпасаң, қатыныңа қадірің болмас. Ауылдан ұзап шықпасаң, жақыныңа қадірің болмас. Дәстүрдің озығы бар, тозығы бар. Ағаштан ағаш сәнін алады, адамнан адам тәлім алады. Үйге кіргенде дыбыс қыл, ентелемей дұрыс кір. Әдепсіз өскен адамнан тәртіппен өскен тал артық. Бір адамға қадірің жүрмесе, екі адамға күлкі боларсың. Өз қадірін білмеген, қадірлінің қадірін білмес. Болмасаң да ұқсап бақ. Қамысты бос ұстасаң, қол кесер. Ине өткен жерден жіп те өтеді. Құрмет етсең, құрмет көресің. Сынағаннан берген артық. Шүкіршілік қылғанның ырысы артық. Біреу білмегенді біреу біледі, біреу жылайтынға біреу күледі. Ағадан қалғанды іні киіп өседі, ападан қалғанды сіңілі киіп өседі. Көргендерін ойына түйіп өседі. Көрегенді көнеден сұра, көне білмесе көп жүргеннен сұра. Көргенде кісі көргенін айтар, көргенсіз кісі бергенін айтар. Көргені бар кісінің көргенін істейді, көргені жоқ ойына келгенін істейді. Көргенсіз десе кек тұтпа, көргеннің көрмегенің көп. Көп жасаған білмейді, көп көрген біледі. Көргеннен көрмегенің көп, білгеннен білмегенің көп. Менің ең бақытты күнім, күнә істерге жол бермеген күндерім. Сөйлеуді үйреткен анаңа, сөйлеп үйренген ауыр сөздеріңді айтудан сақ бол. Ең жақсы байлық өзгелерде бар нәрселерге қызықпау. Жақсы әйелден артық нығмет жоқ. Соңында не боларын ойлаған адамнан жақсы батыр шықпайды. Адамның бағасы оның ұмтылысы мен мақсаттарына байланысты. Бауырыңа қандай көмек керек екенін білсең, оның өзі сұрағанын күтпей көмектес. Ақымақтардан аулақ жүргенің жақсылармен бір жүргенге тең. Босқа уақыт өткізуден және көп сөйлеуден қашқан адаммен достасуға тырысыңыз. Себебі оған үлкен даналық берілген. Сөздердің күміске тең болса да, үнсіздік сақтау алтынға тең. Сақтаған сырың сенің көрінісің, ал оны өзгелерге айтсаң, сен оның құлы боласың. Жүрегің көр болса, көздеріңнен пайда таппайсың. Сымбатты адамдар әрдайым жақсы бола бермеу мүмкін, ал жақсы адамдар әрдайым сұлу болады. Алла сені азат қылып жаратқанда, басқаларға құл болма. Ең мықты адам өз нәпсісін жеңген адам. Әр түрлі қиындықтарды көрдім, бірақ адамдарға күнің қарағаны ең жаманы. Ұзақ армандар ақыретті ұмыттырады. Нәпсінің жетегіне еріп ұйқыға кету адамды хақтан адастырады. Ең ауыр күнә егесі елемейтін күнә.
Ақылдылардың сөздері қысқа және шынайы болады. Аз бергеніңе ұялма, ештеңе бермеген одан да жаман. Мәселелер мен ауыртпалықтар жүрегіңізді уайымға салмасын, себебі жарқыраған жұлдыздар қараңғы түндерде нұрлана түседі.